Қонаев қаласында аумағы 12 гектарлық екі жылыжай кешені салынады. Бұл Алматының айналасында азық-түлік белдеуін қалыптастырудың амалы. Қазір Қарасай ауданында 4 жылыжай бар. Мұның ішінде ең ірісі Қосөзен ауылында орналасқан. Мұндағы 5 гектар аумақта қысы жазы қызанақ өсіріледі. Кешенде 100-ден астам ауыл тұрғыны жұмыс істейді. Енді жылыжай иелері өнім түрлерін көбейтуді мақсат тұтып отыр. Өйткені өзімізде көкөніс көбейсе импортқа тәуелді болмаймыз. Серіктестік 5 гектар жерге тағы да жаңа жылыжай салуды көздеп отыр. Қазақстанда көкөніс пен жеміс-жидекке сұраныс жоғары, бірақ біз ішкі нарық сұранысының тек 20% ғана қамтамасыз етеміз, қалғаны шетелден келеді. Сондықтан менің ойымша, өңірде жылыжай санын арттыру керек. Азық-түлік белдеуі солай қалыптасады деп ойлаймын. Біз өз жобамызды әзірледік, бизнес жоспар құрдық. Енді қияр өсіруді қолға аламыз. Жоба іске асқанда қосымша жұмыс орындары да ашылады.